Адамнан сұрағанның екі көзі шығады, Аллаһтан сұрағанның екі бүйірі шығады. Аллаһтан сұрап, дұға етіп, әрекет жасаса, ол адамның Аллаһ тағала береді ол. Ал егер мысалы анаған көзсіз, мынаған сөзі көз сүзіп, анадан қайыр сұрап, мынадан қайыр сұрап, ол әрекет жасамаса ол адам. Оған Аллаһ тағала денсаулық берді, денсаулық берді, қол берді, көз берді. Ya son bir hareket yasasın dedi, o ne istiyor? O baskalay yasabiliyor. Herine Allah Teala yol gösterip koydu, şerigi bulayır, bulayır, bulay istedi. Herine o kadar Allah Teala bereketin verdi de, eğer söz olmayan istip dirse. Adamdan sorarsan sol, karzlar bulasın birinciden. Ekinciden onun zardabı var, adamların aracının suyu. Ал Аллах субхана тааладан сұрасаң, Аллах таала барлығын көзді, қолды, мұрынды барлығын бізге қызмет шығып берді. Оның орнына Аллах субхана таала ақысын сұрап жатқан жоқ. Егер адамдардан мысалы, сондай қайтыс болып кеткен бұрынғы ата-бабамыз әруақтардан кейбіреулер сұрап жатады жаңылсып. Ондай сұрайтын болса, Аллах субхана таала оларды жазасын береді. Яғни жаратылған нәрседен сұрамау керек бауырлар. Неден жаратушыдан сұраған абзал болады деген мағынаны білдіріп тұр. Мына мұсылманның қару дұға дейді ғой. Мысалы, адамнан сұрағанша, иншалла Аллаһтан сұраған өте сол тиімді затты. Қазақ халқы әрдайым нағыз мұсылман болған ғой, яғни имандары мықты болған. Бұл мақалдың мағынасы, түпкі астарының мағынасы, яғни Аллаһ тағаладан сұрасаң жауапсыз қалмайды деген сөз де бұл, деп ойлаймын. Ал адам баласынан сұрасаң көптеген мысалы проблемалар болады, сылтаулар болады, ол екі талай да. Ал Алладан шын ниетпен сұрасаң, ислам шариаты бойынша шарттармен сұрасаң, иншалла жауап болады. Бұл дүниеде немесе ақыретте иншалла. Айтқан Аллах тағаланың аяттарда бар, менен сұраңдар, мен сендерге қалаған нәрселеріңді беремін, тіпті аяқ киімін бауын да сұраңдар. Аллах қаласа болады, Аллах қалмаса болмайды ештеме. Жалпы адамның өзі мақлұқ, бұл жаратылыс Аллах тағаланың жаратылысы ғой. Жалпы бұл бүкіл нәрсенің жаратылысы, байлықта да сол Аллах тағаладан. Аллах тағала қаласа бай қылады, қаласа кедей қылады. Сол үшін бұл байлық иесі Аллах тағала болған үшін Алладан сұраймыз. Ал адамнан сұрағанның екі көзі шығады деген ол енді адам ол Алла сияқты мейірімді емес қой. Бірде ашуланады, бірде сұрасаң береді, бірде бермейді, бірде жомарттық, бірде сараңдық қылады. Ол Алла тағала ешқашан бізді сұрағанымыздан тастамайды, біздің дұғамызға жауап береді. Сол үшін ішінде әрдайым Алладан сұрау керек деп білемін. Мына жерде осы бір мақал адамның болмысын баяндап отыр да. Адам мәселен Алла тағала бізді жаратқанда тән мен жаннан жаратты ғой. Яғни біздің тәніміз осы дүнияға мұқтаж, жанымыз рухани әлемге мұқтаж. Көрдің ба? Яғни дүниеви рухани қажеттілік бізде болмысымызда тұр. Ал енді сонда бір әлемін ұмытып, бір бөлігін ұмытып, бір бөлігіне көңіл бөлгенде, мысалы осы бар нәрсені адамнан сұрайтын дегенді, бір қайыршы адамдар болады ғой. Мысалы еңбек етпейді, мұңай жолмен тек қана басқалардың қалтасына қарап отыратындар бар. Абай айтады ғой, адамның көзі бұл дүниеде тоймайды, өлгеннен кейін оның бір уыс топырақ тойдырып, Ескендір баянасында түйіндеп береді бізге. Міне сол, біз ешқашан адамнан тілемеуіміз керек. Адамнан тілесең, сен әр адам әртүрлі, сен қашанға дейін сен мәселен басқаларға көз тігіп жүресің. Мен кейін қорытындайтын, екіншісіне барайын. Алладан тілейік. Алладан тілеген нәрсең еселенеді, өзіңе қайтып келеді. Ал екеуінің ортасында шарт бар, жайсат жоқ үш нәрсе. Алла тағала сыйған жаратты, Алла тағала сен ырзығыңды береді, ол анық зат. Бірақ Алла тағала сен шалқалып жатып алып, ырзығымды Алла береді, салаусыма деп жата алмайсың ғой. Онда бұл жерде еңбек деген мәселе бар, сіздің адалдық. Алла тағала да мәселен ислам ұғымында айтады, не сенен әрекет менен берекет дейді Алла. Яғни
әрекетпен сен себептер тудыру керек. Ислам ұғымында тағы бір нәрсе бар. Себепсіз еш нәрсе жоқ. Сен өзің үлкен ғалым болуың келе ме? Үлкен ауқатты адам болуың келе ме? Атақты адам абыроймен. Оның бәріне себеп керек. Ал себептерден сен не істеуің керек? Еңбек жасауың керек. Ал ол еңбекті қалай жасауың керек? Адалдықпен жасауың керек. Сонда міне сен себептерді жасадың. Бұл жерде сен еңбек етіп, адал жұмыс істесең, онда сен адамдан тілеп отқан жоқсың. Еңбегіңнің нәтижесін көріп отырсың, жемісін жеп отырсың. Ал бұл еңбегіңнің берекелі болуына сен Алладан тілейсің. Сонда Алла Тағала мына еңбегіңе байланысты сен үлкен мақсаттарға көмектесіп, еселеп сенің нығматыңды арттырып отырады. Дұрыс па? Бұл жерде екеуі бірінен бөлек дүниелер емес. Адамның тіршілігі адаммен, бірақ адал қатынаста еңбек арқылы қатынаста. Егер біз мына қоғамға адал еңбек етсек, мына үрейдің елесі бар ғой, қоғамдан жойылады. Адамда бір тыныштық пайда болады. Сол тыныштықпен өмір әсемделінеді, көркейеді. Сен адам болып дүние келіп өмір сүруіңе разы болып жүресің. Бәр нәрсе ақшамен өлшенбейді. Адамның байлығы мен кедейлігі еңбекпен өлшенеді. Ал еңбектің берекетін беретін біз сұрайтынбыз кімнен? Алладан. Алла Тағала 99 есім бар. Соның бірі ғаниюн. Алла Тағала өте бай. Алла Раззақ. Алла ризық беруші. Алла Халиқ. Алла жаратушы. Ол Алла сондай мақтауға ғана лайық. Ал енді осындай бүкіл байлықты меңгерген Алла Тағаладан біз неге сұрамасқа? Біз адамдардан сұраймыз. Адам бір кезде береді. Адам жомарт болады. Бір кезде адам сараң болады. Көрдіңіз бе? Сондықтан адамнан сұраған екі көз шығады деген кейде адам берген міндетін сұрады. Мен саған пәленше беріп едім ғой. Сен дандайсып не кетіпсің? Үйттің бүйттің деп жаңдай былай дөрекілік танытып зекіп айтқанын берген міндетсім шығады. Сонда ойбай деп көз шығатын сол адамның. Ал Алладан сұраған адамның Алла Тағала дұғасын қабыл қылып ризық несібесін молайтса, дүниесін көбейтіп жатса, иншалла екі бүйірі шығып, жаңа бізде қазақта айтады ғой, семіріп те қарны шығыпты деген, яғни сол бір жақсылыққа кенеледі деген ұғым. Сондықтан біз әр нәрсені бірінші Алладан сұрап, одан кейін қалғанын басқа нәрсеге тәуекел етуіміз керек. Мәселен, біз ойлайды қазір адамдар ақша пайда береді деп. Жоқ, ақша қаласа адамға пайда береді, ақша қаласа адам зиян береді. Мәселен, қолындағы тұрған ақшаға бір үлкен машина сатып алады да, көшеде кетіп бара жатып, авария болып өліп қалады. Ақша пайда берді ме? Ақша зиян берді. Сол сияқты ақша бірде зиян береді, бірде пайда береді. Дәрін ішеміз. Дәрі Алла қаласа бізге шифа береді, пайда береді. Алла қаламаса бізге шифа пайда бере алмайды. Яғни дәріден болмайды, Алладан болады. Ақшадан болмайды, Алладан болады. Сондықтан да біз кез келген нәрсені ең бірінші ақидада, сенімде Алладан сұрап үйрену керек. Біз үйдегі балаларымызға да, мен кейде балам айтам, әке мынаны кім әкелді дейді? Бұны Алла берді деймін. Сосын әкең әкелді үйге деймін. Алла бізге қайдан берді дейді? Бала ғой сұрайды. Алла Тағала еңбектенген пендесіне осындай ризық несібе береді деймін. Бұндай ризық несібе алу үшін еңбектену керек қолында әке дейді. Иә, бұндай ризық несібені алу үшін еңбектену керек дейді. Деп осы сияқты, яғни баланы барлық нәрсені Алла беретін жаңағы ұядан бастап үйрете беру керек, көрдіңіз ба? Сол сияқты Алладан сұрағанның әрқашанда жолы болады. Алладан сұрағанын Алла беретін болса, сол өзін жаратқан адамдар арқылы бізге себеппен, себептен, себептен, себеп туғызып Алла Тағала өзі жеткізеді иншалла. Сондықтан біздің қазақ айтып отыр ғой, бірінші Алладан сұра деп отыр. Екі бүйірің шығады. Адамдардан сұрасаң бәле ол, көзің шығады деп тұр. Адамнан сұрама деп тұр, көрдіңіз бе? Көзіңді шығарып аласың, байқа. Одан да Алладан шығарып екі бүйірің шығар деген сөз. Сондықтан Алла бәрімізге сондай жақсы ақида, жақсы сенім, дұрыс наным берсін.